Барлықтарыңызға қайырлы күн достар. Рамазан айында сіздерге талқанды дәл осылай жасауға кеңес беремін. Өте керемет болып шығады. Қонаққа барсаңыздар да, қонақ шақырсаңыздар да дастархандарыңызға ұялмай қоясыздар. Ендеше видеоның соңына дейін қарап, менің YouTube арнама қосылып, жанындағы қоңырауша белгісін белгілеп қойыңыз. Бізге қажетті заттар ол талқан, шекер, сары май, шоколад және де қаймақ қажет. Шоколад менде Қазақстан шоколады. Осыны микроволновкаға немесе водяной баняға ертіп аламыз. Ал енді талқанға алдын ала мен қант қостым. Одан соң сары май қосып, барлығын алдымен осылай қасықпен араластырып аламын. Және де 2-3 ас қасық қаймақ қосамыз. Жақсылап араластырамыз басы біріккенше. Одан кейін қолымызбен жақсылап араластырамыз. Қолмен араластырсаңыздар жақсы болып араласады. Және де сіздерге кеңесім, сары майды көбірек қоссаңыздар талқандарыңыз жұмсақ әдемі болып шығады. Сары май аз болса тағы да қосып жесеңіздер болады. Араластырамыз және де осындай гүл формаға саламын. 2-3 минуттан кейін ақырындап бір-бірінен ажыратамын. Формадан ажырату қажет. Немесе қолдарыңызбен дөңгелектесеңіздер де болады. Мінекей. Және де сопақ етіп істесеңіздер де болады. Өте керемет болып шығады. Сіздерге ұнары сөзсіз. Неге Қазақстан шоколадымызды ертіп алдым. Шоколадты ерту басында мен аздап сүт және де көз мөлшерімен сұйық майды аздап қостым. 1 немесе 2 ас қасық қоссаңыздар болады. Осылай шоколадқа батырамыз да. Неге қараңыздар, керемет болып шығады. Және де шоколадтарыңыз ерімей тұрып бетіне жанға қойсаңыздар болады. Немесе миндаль, әртүрлі кондитерлік сепкіштерді сепсеңіздер болады. Алдымен мен осылай жанға қойып шықтым. Және де қалғандарына мен осындай кондитерлік комиттерді сеуіп шықтым. Яғни өз қалауыңызға қарай әсемдесеңіздер болады. Қараңыздар, өте керемет болып шыққан. Міндетті түрде ауызашарға немесе қонаққа барған кезде жасап көріңіздер. Жаңғақтың бетін осылай кондури мен спиртті араластырып жағып шықтым. Жалтырап әдемі болып тұру үшін. Ал достар, видео ұнаған болса, лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар және де достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, барлықтарыңызға кеңес беремін. Сіздердің қолдарыңыздан келері сөзсіз. Рамазан айы барлығымызға мүбәрәк болсын. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Барлықтарыңызға ас болсын.